Барлығыңа сәлем, достар! Сендермен бірге мен, Зико, және мен, достар, бүгін Ванилканың үшінші сериясын жалғастыратын боламын. Ай, төртінші сериясын жалғастыратын боламын. Садасып жатырмын, достар. Егер де, достар, видео ұнап жатса, лайк басып, каналға тіркеліп кетіңдер. Бүгінгі серияда біз егін фермасын істейтін боламыз. Ал олай болса, біз видеоға кеттік, го, кеттік, достар. Мінекей, достар, біз видеоға келдік. Алдыңғы серияда көргендей, мынандай үй сабағам. Міне, бүгін нан істедім. Күте тұрыңыздар. Менде қара скин жоқ болып тұр, енді скин жазылмай тұр, білмеймін не үшін екенін, кешіресіздер. Міне, сосын үйіме лама асырап алған болатын тұғым, достар. Лама. Бүгін негізі істеп қойған механический ферма, міне. Соны сендерге көрсетейін дегенмін. Мынаны шетелден тауып алып едім. Аяғыма біреуін өлтіріп қойдым, достар. Ё-моё, міне. Қатесі ішке кіріп, киімімді киіп шығайын мен. Міне, мына жақта керек емес заттар тұрады, алдыңғы нелердегі. Міне, мына киімдерім, достар. Осыларды киіп алайын. Ал лукты алдында скейттен түсіріп алғам. Скейттен біраз, соның бәрін былтыр қосып, жөндеп алған тұрғым. Мен қылышым міне тұр. Қылышым, міне, алмазный меч алында. Мына алмаздардан андай алмаз, ай, алмазный меч істеп алғам. Ебай, қолым мусорға толып кетіпті ғой. Міне, тоқтай тұрыңдар, достар. Киіп ала салайын мыналарды. Мынаны мына жаққа ұстайық. Уу, не тартамыз, аламыз, мынамен ұрамыз. Болды, достар, әдемі кетті ғой. Мыналарды бәрін салып тастау керек. Мынау повторительныйлер қалып кетіпті. Жаңағы не істеген да артық болып қалып кеткендер ғой, достар. Бұның бәрін астыңғы неге сап қоя салайыншы, достар. Ой, күте тұрыңыздар, біраз өзгерістер. Мына жақта да өзгерістер бар, достар. Білесіздер ме, бірінші сол жақтан бастайын. Оп, міне, достар, скелеттен, ойбай, пештердің бәрін толтырып қойғанмын көмір. Ойбай, осының бәрін істейтін боламыз кейін. Әртүрлі пеш да, сондай заттар толтырып қойғандығым. Міне, енді қазір мына жаққа кірсем, бұл жаққа да сандықтарды толтырып қойдым. Енді мынаған сала салайыншы, достар. Мынау керек емес, мынау керек емес, керек емес, керек емес, керек емес мыналар. Мына факел керек болады, достар, тұра берсін, ол да керек емес. Мына жақта мен комментарий, міне, мынаның бәрін толтырып қойдым, достар. Әдейіге сән деп өтіріктен былай қоя салғам. Міне, и күшті, достар. Міне, болды ғой, басқа не бар? Барлығы тұр. Мыналарды қай егетін боламыз. Ей, қатып жатыр, достар, кішкене көтер. Міне, лама тұр ғой. Ол болғанда үйшік жасау керек еді кейін. Сосын мына жақта өзгерістерді көрсетейін. Міне, достар, екі не, алдыңғы серияда мен, міне, қой, осы сиыр фермасын істеген тұғым, осылай сиырларды көбейтіп. Енді одан кейін, видеодан кейін, міне, өзім қой фермасын істеп, көбейтіп тастадым. Біраз уақыт болды видео шықпай кеткеніне, кешіресіздер, қол тимей жүрді. Міне, мыналардың бәрін жинап, ана жақта екпегенмін. Қазір осылардың бәрін жинап алайын да, сосын барып ана жаққа. Ал мынаны не үшін десеңіздер, бұл эндер перл жинағам, эндермендерді шақырып. Жаңа эндер перл көрдіңіздер ма, білмеймін, өзім көрмедім, ең ішінде тұрған еді. Бәрін ап егіп, қойларымды көбейтіп тастайын, иә, достар. Тездет мынаның бәрін жинап алайық. Былай, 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 болды. Міне, міне, хоп, ана қанияқтарын қалай жұмыс істейтіндерін да мен өзім оны видео түсіре алмадым. Оны салудың өзі маған қиын болды, сондықтан видеоға түсіре алмадым, жай ғана сағанымнан обзор көрсеттім. Ой, қатып жатыр, достар, кешіресіздер. Обзор көрсеттім бәрін. Ұзақ уақыт болды, мегабайт болмады, достар, шын айтайын, Ютубқа видео салуға. Сосын түсірмей жүрдім. Онда өзім ойнап, шахтаға түсіп, әр нәрсе жинаған болатын тұғынмын. Бәрін алып алайық. Охо, болды, енді бәрін өтіріктен жинап, шашып кеттім, достар. Бәрін жинап алу керек, жинап алу керек та. Мыналарды таппай, таптамай, таптамай ақ қояйын, кейін өзім видеодан тыс таптай саламын. Уақыттарыңызды созбай ақ қояйын, видеоның да уақыты ұзақ болып кетер. Мынаның бәрін алып алайық. Мына жақта біреуін көрген сияқтымын. Жоқ, міне. Ойбай, таптап жатырмын уже, достар. Міне, біреуін қазып едім, біреуі шықты. Мынаны кесіп тастау керек еді, қоя беріңіздер, достар, сосын кесемін. Міне, бір Бірінші егін немді көрсетіп шығайын сендерге, достар. Мінекей, міне, осылай істедім. Әрең істедім, достар. Және жарты сағаттан көп уақыт кетті мынаны істеуге. Е, міне, бұны көрсетейін. Міне, бұны рычаг мына жерде, мына рисовымен бүйтіп жүреді. Жауып қойдым мына жерді, достар, көрмеу үшін. Міне, мына жақтан бітеді да келеді, бәріне повторительдермен істеп көтеріп қояды. Ана жерде су бар, достар, сол суды мына қосылып тұр. Егер де өшірсек, былай түсіп кетеді. Міне, судың біразы тамшылап тұр ғой, бұлар сулар. Мына жақтың бәрін жауып тастау керек артын, достар. Видеоның соңында жауып тастаймын, олар біртүрлі көрініп тұрған деген ғой. Міне, енді қай егінімді бәрін егіп шығайын. Қарным да ашып жатыр ғой. Мынаның бәрін егіп шығайын бірінші, сосын таптап кет. Ойбай, ойбай, таптамашы. Таптап кете ма деп қорықтым. Бір бұл оңай тапталады да бір жаман жер. Мынаны алып тастай салайыншы, достар. Міне, болды, осылай егіп шығайын. Опа, сосын брат, қалай жұмыс істейтінін көрсете салу керек еді. Давай, мынау өскен соң, достар, соңында, видеоның соңында қалай еге салайын, өскен соң сендерге қалай жұмыс істейтінін көрсете салам. Міне, бәрін егіп шығайық. Хоп. Міне. Тез, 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 достар. Бәрін жұмыс істеген көрсетейін. Міне, су, достар. Мына сулар, мына рычаг қосылып тұр. Өшірсе, мынау жерге түсіп кетеді мына блок. Сол кезде мына су бүйтіп ағып, мынаның бәрін шайып әкететін болады, таптамай. Ай, таптап кетті әне, достар. Қая беріңіздер. Е, мотыга да сынып қалып еді, достар. Е, мая, істеп алу керек қой. Оп, видеодан тыс бәрін, оның бәрін істей саламын, достар. Мына жерге тұрайын, достар. Таптай ма? Блин, достар. Мінбей ақ қойшы. Ай, түспей ақ қойшы. Оп. Таптап жатырмын, достар. Негізі маған қиын да. Ой, ой, босай. Оп, болды. Міне, міне. Болды, достар. Болды, достар. Артық қалды. Міне, көрсетейін, жаңа судан кеп мынаған түседі. Одан түскен кезде, міне, мына астындағы сандықтарға түседі. Басында ана проверить етіп көргенмін өзім. Андай не істеп тексеріп көргенмін ғой, тексеріп көруге болады ғой, сондай тексеріп көргенмін. Енді ақтайтыңыздар, мынамен. Ой, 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 кешіріңіздер, достар, дыбыс шығып жатса. Заттар, ай, қирап жатыр ғой. Кәдімгі мыналардың бәрін, достар, ай, ала тұршы. Кет ары, шығып кетеді қазір мына ишактар. Мә. Жүр, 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 жүр. Бергеңдер. Берге, берге, ана жақтарды жауып шығайын, достар. Тез, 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 жап. Уж шығып бара жатыр ма? О, болды. Міне, енді мынаның бәрін өтіріктен бірте көбейтіп шығайыншы. Көп болған соң қайсысы басылып жатқанын білмейсің. Өздері көбейе береді, балалары болады қазір. Охо. Болды ма, не болды? Бар әлі. Е, кетіп жатыр ғой. Уровенім 30, тамақ жеп алу керек осыдан кейін. Міне, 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 көбей, көбей, давай. Болды ма? Болды осымен, достар. Мына балдарына жиылып кетіп жатыр ау. Болды, в общем, енді ана қалғанына жап, ей, жап, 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 жапсай. Болды. Қалғанына сиырларды көбейте салайын. Ей, кір, кір, кір. Ойбой. Мына шығып кетпе. Кір. Ойбой, біреу шығып кетті. Аны өлтіре салу керек. Болды. Дарым кеңдер.